Иә, құрметті көрермен, кереметті Асима Неңгез бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырамыз. Бүгін мінекей дүйсенбінің ақ таңында ең алғашқы қонақтарымыз келіп жайғасты. Ендеше өздеріңізбен таныстырып өтейін. Керемет өнер иесі Шым қаламыздың нағыз сері жігіттері, нағыз талант иелері Баймұрат Сәрсенбек және Саят Әбсамат. Ассалаумағалейкум. Көңіл күй қалай? Тамаша. Көңілге керемет. Барша осы оңтүстіктің жұртына, қазақ еліне арайлап жатқан таңымыз тағы да қайырлы болсын дейміз. Енді апта басы сәттілікке толы бола берсін дейміз. Жалпы бүгінгі күн, таң қалай атты? Енді әдетте өнер адамдарының таңы оңайлықпен ата қоймайды ғой. Біздің таң мысалы 12 талыске қарай атады. Енді барынша осы елдің алдына шығып, елдің ықыласына бөленейік деп, барынша ерте тұрып, есімізді жинап келіп отқан жайымыз бар. Иә, біздің шақыртуымызды қабыл алып келгендеріңізге алғысымыз білдіреміз. Ал енді қолдарыңызда көріп отырмыз, арнайы өздеріңіз аспаптарыңызбен келгенсіздер. Жалпы осы өнерге келгендеріңізге қанша жыл болды? Содан басайықшы. Менен бастайтын болсам, өзім сол енді ауылды жерде жүріп, жайлап өнерге қадам бастып, сол ең алғаш ата-анамыздың қолдауымен, ұстаздарымыздың қолдауымен мектеп табалдырғында жүрген кезде аздап өлең айтқанымыз бар. Одан бердім келе қалаға келіп арнайы оқу орындарын жалғастырып, осылай осылай өнерге де сіңісіп кеттік. Тамаша. Саят? Мен өзім өнерге деген қызығушылығым бала кезде сілі болмайтын. Сол 9-шы класстан ары қарай өзі жай өнерге деген махаббат ашылып, осы баянның аспабына қызығып, үйреніп кеткен жайым бар. Қазір бірақ өнерге қатысы жоқ, басқа мамандықты оқимын. Былай енді өзіме хобби ретінде өнерді тастамай алып жүрмін қасымнан. Дәл осы енді домбыра баяннан бөлек басқа да аспапты меңгергенсіздер ма? иә, енді өнер саласында жүргеннен кейін әртүрлі аспаптарға да қызығушылық болады ғой. Оның ішінде пианино, енді өзім барынша домбыра тартып жүргеніммен сәл пәл аккордеон деген аспап бар, солда да ойнайтыным бар. Сол жігітке жеті өнерді аз дейді ғой енді баршасын үйренуге тырысып жүрміз енді барынша қолдан келгенше. Шығармашылықтарыңызда дәл қазіргі таңда қандай тың жаңалықтар орын алуда? Жаңа ән шығару жоспарда бар ма? Әдетте енді барлық әншілерден қоятын дәстүрлі сұрағымыз ғой, шыны керек жаңа ән қашан шығады, қандай тақырыпта? Енді шығармашылықта енді орын алып жатқан, белең орын алып жатқан енді әндер шығарып жатқан жоқпыз қазіргі таңда. Бірақ алдағы уақытта? Енді алдағы уақытта ойда бар. Жалпы әншілер осы салаға келген кезде белгілі тарапта бір әртүрлі тақырыптарда сөз қозғайды. Қай тақырып жаныңызға жақын? Енді өзіңіз дәстүрлі әнмен танымал болу үшін қолыңызға кереметтей домбыра аспабын алып, тойларда түрлі тақырыптарда ән шырқап жүрсіздер. Қай тақырып жандарыңызға жақын? Махаббат тақырыбы, туған ел, жер, отан? Енді махаббат тақырыбы бәріне жақын деп ойлаймын енді. Енді халыққа, елге де керегі сол тақырыптағы әндер өтеді ғой. Сол себепті сол тақырыптағы әндер, патриоттық әндердің орны бір бөлек. Сол барлық жанрды алып жүруге тырысамын енді барынша. Тамаша. Саят? Негізі көбінесе ауыл туралы, туған жер туралы әндер де жақсы. Асымында жаңағы үлкен адамдардың алдына барғанда сондай әндер сұрайды. Енді әр орта әртүрлі ғой. Кейбір адамдар мысалы махаббат жайында әндер сұрайды, кейбір адамдар жаңағыдай ауыл туралы дәстүрлі әндер сұрайды. Енді барынша халықтың көңілінен шығып сұраған әндерін орындап беруге тырысамыз. Барлық әндер жақсы, өзім ойлайтын негізі. Тағы бір сұрақ, жалпы қазіргі таңда енді әнді өздерінше бір өзгертіп шығарған әншілерді естіп жатырмыз. Енді кавер нұсқа деп айтып жатамыз, оған бір кереметтей атау да беріп қойдық. Шыны керек ескі әндерді жаңашалап айту қаншалықты дұрыс және жалпы бұл өтіп жатыр ма бұл дүние былайша айтқан кезде? Негізі иә, өтіп жатыр. Өте дұрыс деп ойлаймын негізі. Ескі әндерді қайта жаңартып деген сияқты ол басқа сияқты түрде, басқа анау ескісіне қарағанда жаңаша түрде шығарып, баяғы әндерді қазіргі жастар біліп, мысалы қаншама мағыналы әндер қалып кетіп баратыр ғой. Қазір адам тумайтын өлеңдер шығып жатыр. Мен ол құптаймын негізі ол нәрсені. Түсінікті. Баймұрат, өзіңіз? Енді ескі әндерді қайта қолға алу деген ол тамаша нәрсе ғой. Өзіміз де көзбен көріп жүрміз. Енді жаңа Қазақстан деп жатыр ғой. Неге сол ескі әндерді жаңалатып, жаңа ән қылып шығармасқа? Осы жақында ғана басталған Мейрамбек Беспаев ағамыздың Кавер шоу деген бағдарламасынан осы
ескі әндерден қалып кеткен, қазіргі жеткен, өңделіп жеткен тамаша туындыларды тыңдап жүрміз. Мен ол кавер деген жанрды қолдаймын. Жалпы егер дәл осы мүмкіндік сізге берілсе, қай әнді жаңаша етіп орындар едіңіз? Ескі, жаңадай бояуы сіңген. Мен енді өзім дәстүрлі мамандығым оқығаннан кейін осы дәстүрлі саласындағы көп деген тамаша әндер бар ғой. Балқа диша. Сол әндерді басқаша өңдеп, тағы да тау ішінде деген әндер бар, керемет. Қазағымызға танымал. Самал тау деген ән бар білесіз. Сол әндерді жаңа бақытта, иә, өңдеп шығарсам деп алдағы жоспар бар. Тамаша. Әрине, енді қазір өнер саласы біздің Қазақстанда, кино саласы, өнер саласы жалпы мәдениет өте бір қарқынды дамып келе жатқаны сөзсіз. Сол орайда енді ғана өсіп келе жатқан жас буында дәл осы аспаптарға, әншілік өнерге, актерлыққа, түрлі осы өнер саласына жақын мамандықтарды көптеп таңдап жатыр. Театр мамандығы деп айтып жатамыз, басқа да цирк деген секілді. Ал дәл сондай балдарға неден бастау керек? Алғашқы қадамын осы өнерге келе жатқан ең алғашқы қадамын қалай бастаған дұрыс? Енді өзімізде осы өнерге келмес бұрын бала көргенін істейді дейді ғой. Біз көргенімізді көріп, мысалы өнерпаздарды ауылда өзіміздің үлкен ағаларды көріп, соларға қарап еліктеп өстік қой. Біздің де әкелеріміз айтушы еді, осы әскери адамды көрсек соларға еліктейміз деп. Сол сияқты бала кімді көреді соған қарай еліктейді ғой. Енді бізден кейінгі буындар бәлкім бізді көріп домбыра тартқысы келетін шығар, баян тартқысы келетін шығар. Солай қоса еді. Өзім кімге еліктедің және де өзің отбасында осы өнерге жақын белгілі жандар бар ма? Енді өнер ол әркімге келе салатын бір қасиет емес. Неге ол қаннан дарайтын сондай бір керемет дүние. Әрине біздің өзімде, менің отбасымда өнер адамдары жоқ болғандықтан менің әншілікке ода қабілетім жоқ. Ал саған қайдан келді? Мен өзім жаңа өзіңіз секілді менде отбасымда негізі бұндай әншілікке, өнерге қатысты ешкім жоқ. Негізі бір жеті атамның біреуінің бұлай келіп қалмаса, енді былай қызығушылықпен өзім үйренгенмін. Әрі осы мектептегі ағайларымыз ән айтады, осы интернет желісі арқылы қаншама әншілерді көріп соларға еліктеп, осылар сияқты болсам екен, сахнаға шықсам екен деген сияқты сөйтіп еліктеп өскем негізінде осы өнерге. Жалпы енді домбыраны ойнау енді әрбір қазақ домбыра десе жаңағыдай деребесі қосып тұрады. Ал енді баянды көптеген азаматтарымыздың қолынан көре бермейміз. Шыны керек баян өте ауыр аспап, шыны керек күрделі аспап, ойнау да қиын. Қалай үйрендің, қанша уақыт кетті? Жалпы қыз балалар үйрене ала ма дәл осы аспапты? Қыз балалар аз үйренеді, кем деген негізі ер балалар ғой, көбінесе үйренеді. Үні ұнады, дауысы ұнады. Мен өзім үйренгеніме шынымды айтсам 6 ай уақыт кетті. 6 ай. Негізі бұл баянды көтерудің өзі бір өнер ғой. Оны ашып жабудың өзі бір өнер. Оны мына жақтан басқа нәрсе, мына жақтан басқа нәрсе істейсің де, екі қолың екі түрлі нәрсе істейді мысалы. Үш айтып тұрасың деген сияқты ғой. Сол сияқты қиын аспап негізі. Бірақтан иә, қызығушылығың болса, ол деланияң болса, қызығушылығың болса, қалауын тапсаң қаржынар. Тамаша. Енді әншіден жаңағыдай хал сұрама, ән сұра дейді ғой. Ән сұрамаса ұят шығар. Міндетті түрде дәл қазір студиямызға әуелеткен Назим әнді шырқасақ, білсек қосылармыз сөзін. Қандай ән? Ал құрметті көрермен, егер де қай сұрайын? Бәріміздің кіндік қанымыз тамған жер ол әрине ауыл ғой. Ауылдың сағыныш деген кереметті ән орындап берейік осындағы барша көрермендеріміздің құрметіне. Қабыл алыңыздар ендеше. Иә, сөзіңіз сіздер қосылып отырыңыздар. Ал кеттік. Ауылға барам, пәрде туам.
бар жоққа ауылым жайлы бауырым жайлы жыр жазам сүйініп тұрып анам сүйенген шарбаққа ауылым жайлы бауырым жайлы жыр жазам сүйініп тұрып анам сүйенген шарбаққа Bağırmasam elge bulmaydı Tanasam da şam Tereyimin elge mandaydı Yet şahımlarım Attanıp ketken kelmeske Göz görgendir de Azayıp kaptan solgaydı Ağılğa baram Merde tuğuz el jaqta Аңқылдайдылар, қарамайдылар бар жоқа. Ауылым жайлы, бауырым жайлы жыр жазам. Сүйеніп тұрып, анам сүйенген шарбаққа. Ауылым жайлы, бауырым жайлы жыр жазам. Сүйеніп тұрып, анам сүйенген шарбаққа. Ауылым жайлы, бауырым жайлы жыр жазам. Сүйеніп тұрып, анам сүйенген шарбаққа. Мәссаған, керемет. Бір студиямыз жайнап, гүлденіп, жаңа домбыра мен баянның дауысынан ерекше бір шабыт алып отырмыз. Бекер қойдыңыздар енді домбыраларыңызды. Қайтадан қолдарыңызға алыңыздар. Жұп болсын деген дүние бар ғой. Енді шыны керек бірлесіп айтқан дуэттеріңізде сөз жоқ. Жақсы орындайды екенсіздер. Енді жеке-жеке ән тыңдасақ қалай қарайсыздар? Шыны керек жеке бір дауыс естісе, жеке бір баянның, жеке бір домбыраның. Енді сахнада ойып алар орындарыңыз бар азаматсыздар. Әрбіріңіз жаңадай әулеткен әсем әнді құрышына келтіріп тұрып орындайтындықтарыңызға күмәнім жоқ. Ендеше бір жеке-жеке ән болса. Жалғыздың үні шықпас болып қалмай ма? Көрейік ендеше. Таңғы уақытта енді дауысты ашылмай тұр. Дегенмен бір-бірімізді жоқтатпай келіп отқан екен. Бірге шырқай берсек деген дұрыс ол. Әрине, енді бір жағынан дұрыс. Бір жағынан дұрыс. Бөліп жармайық. Не дегенмен аспап қанша көп болса, соншалықты дыбысы, дауысы ерекше шығады. Енді жұп болсы деп қоймазыздар ғой енді. Әнімізді жұп қолайық. Енді дәстүрлі әндерден тартып өтейік. Осы сұлулығымен, сәнімен, өзінің тамаша әндерімен елімізге танымал болған осы солтүстік өңірінің азаматы, Көкшетау елінің азаматы Сәкен Сейфуллин деген бабамыз өмірден өткен ғой. Сол кісінің бір тау ішінде деген тамаша әні бар. Сол әнді шамамыздың шарқы келгенше орындап берейік. Ha
tattay sözün, kara gözün, bilmeysen kelgenimde jalgız özüm. Ой, бәрекелді, керемет. Шында да айттым ғой, екі аспап қосылған дыбыс, ол өте ерекше, естілуде ерекше болады. Жалпы енді әрбір әнші кейде тіпті ән айтудан шаршайтын кездері болады. Ол сөзсіз. Рас. Ал бірақта кейбір адамдардың қасында, кейбір жанның қасында қанша өлең айтсаң да шаршамайсың дейді ғой. Жалпы бір өлеңді мысалға, бір әнді жаңадан жаздыңыздар, немесе жаңадан енді жаттап, ең алғашқы орындаған кезде кімге орындап бересіздер? Енді алғашқы әнімізді бір жерден естисің ғой, өзіңе ұнаған ән болады ғой. Сол әнді өзіңше саласың, енді студент кезде де өзіміз бір әнді үйреніп алсақ, бір әнді ұнатып қалсақ, соны үйреніп, ең бірінші үйде саласың ғой енді барынша. Осы ата-анамызға, бауырларымызға шырқап береміз. Қалай болады ма? Айтсам болады ма? Даусыма келеді ма? Солай-солай оқытушымызға көрсетеміз. Солай өзіміздің бірге жүрген студенттерге көрсетеміз. Осы солай-солай бірден-бірде дамытамыз. Саят, енді шынында да жаңа айтып өттің, отбасымызда өнерге қатысы бар адам аз, тіпті жоқтың қасы. Ал бірақ та осы, дәр осы сенің өнер саласына келіп, осы баянға, баянды қолыңа алғаныңа, үйделердің көзқарасы қандай болды? Орташа болды. Сізден маңдай қолдаған да жоқ, қой деп айтқан да жоқ, өз еркіңе, өз қалауыңа көр деп. Бірақ енді өнерді оқуыма енді шілі бұлай қарсы болды негіз бірақ. Ал қазіргі таңда? Әзіргі таңда бірақтан басқа мамандықты өнеріме де қарсы емес. Тойда. Көз жетті. Көз жетті. Нағыз сенің қолыңа келетініне дәл осы жолда. Өздері де таңғалды бірақ. Жүре алатыныңа, иә. Сондай сезімі қалай болды деген келген ғой. Жақсы. Тамаша. Жалпы енді дәл қазіргі таңда жаңа тың туындылармен көрермендеріңізді, тыңдармандарыңызды қуанта беріңіздер. Ал алда қандай жоспар бар? Құдай қаласа, ән шығару деген жоспар бар. Сол үлкен бір жоспар. Құдай қаласа, алда әндер бар. Соларды көріп, пісіріп деген сияқты. Біреуінің әні шықпаған, біреуінің сөзі шықпаған. Бір қайнау келіп дүниеге. Иә, шикі нәрселер көп, соның бәрін пісіріп, иншалла. Құдай қаласа. Жақсы жаңалықтар болады. Иә, Құдай қаласа, алдағы уақытта енді осы өнер саласында жүргеннен кейін өнерімізді әрмен қарай дамытамыз, халыққа қызмет етеміз, елге қызмет етеміз. Жаңадан тың туындылар, ел сүйсініп тыңдайтындар, тыңдайтындай дүние жазуға тырысамыз енді барынша. Иә, енді өздеріңізге уақыттың қадірі де белгілі ғой. Әнеміне дегенше уақытымыз да келіп қалыпты сұхбаттың соңына. Енді бізді тамашалап отырған көрермендерімізге ыстық лебіздеріңізді, ақ ниеттеріңізді арнап өтсеңіздер. Барша осы оңтүстік телеарнасын көріп жатқан жақсылар мен жайсаңдарға бүгінгі таңдары қайырлы болсын. Алла әрбір күнімізге береке берсін. Осы апта басы тек жақсылықтарға басталсын. Елімізде тек аманшылық болсын, тыныштық болсын дейміз. Осы тікелей эфирде көріп жатқан ата-анама, бауырларыма осы оңтүстік телеарнасы арқылы сәлем жолдаймын, аман болыңыздар дейміз. Керемет. Иә, арнайы сәлем жолдасаң да болады. Иә, мен де ағамның сөзіне қосыламын. Барша эфирдің ар жағында отырған туысқандарыма, бауырларыма, барлық қазақ еліне сәлем жолдаймын. Әрине, дендеріңіз сау болсын. Бала шағаларыңыз өнерге ынтық болсын деймін. Тамаша. Керемет. Иә, құрметті көрермен, бүгін біздің студиямызда қонақта болған, жаңа өздеріңізді таныстырып, тағы да бір рет таныстырғанды жөн көріп тұрмын. Өздеріңіз байқағандай, өздеріңіз көргендей керемет дауыс иесі, керемет талант иелері Баймұрат Сәрсенбек және Саят Әбдісамат ұлдарыңыз. Ендеше біз бағдарламамызды әрмен қарай кереметтей әсем әнмен жалғаймыз.